Өндерімізде спортшыным бағындырып жүрген жас өспірімдер қатары көп. Солардың бірі бокстың муайтай түрмен айналысатын Нұрхан Балташ. Кейіпкеріміз туралы толығырақ алдағы сюжеттен көрейік. Нұрхан Балташ май ауданының тумасы. Ол алғаш рет күреспен шұғылданған. Ал бұдан кейін муайтайдан ерлер арасындағы облыстық чемпионатқа қатысқан. Содан бері тай боксынан қол үзбей келеді. Оның айтуынша спортшындағы дұрыс қадамын бапкерлердің еңбегі деп есептейді. Менің тренерім Дамир Фатхудин. Ең біріншіде тренировка келгенде сол кісіні көрдім. Сол кісі займасы еттім. Ең басында мен сразу сборниктермен тренировка жасадым. Солай сосын тез опыт жинап алдым. Қазір Нұрхан спорт шеберлігіне үміткер, тіпті ол әлем чемпионатында да бақ сынап көрген. Оның жеткен әрбір жеңісі қайтпайтын қайсарлықтың, табандылықпен үлкен қызығушылығында жатыр. Мұнда түгел жерімен ұруға болады. Қолмен, шынтақпен, іземен, аяқпен. Мен тайский бокстан спорт шеберіне үміткермін. Чемпион области, чемпион республиканского турнира, және де призер чемпионата Азии. Нұрхан Балташтың спорттан мақсат мұраты таусылмайды. Жас спортшы әлі де көк байрағымызды әлемдік бәсекелерде биікке көтеретініне сеніміміз мол. Қымбат Садық, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат.